Құрметті көрермен, сіз қандай ұнды таңдайсыз? Біз жеп жүрген әппақ ұнның бәрі сапалы ма? Көпшілік ұнды қалай таңдайды екен? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздеп көрейік. Кешіріңіз, бұл ұнды қалай таңдап жүрсіз? Құрамында дәрумендер болғаннан кейін таңдап жүрмін. Келіншегі мұнда осын таңдай, жақсын болып керек. Арзан, тиімді, жақсы, сапасы. Негізіне жоғарғы сұрып алған дұрыс қой. Ал нанға бірінші сорт алған дұрыс, нанды үйден пісіретін болса. Оның бірінші сорт алам, мұның дәрімендері бар. Өші шегді амай берем, да? Өші сорт алам. Оның бірінші сортын да аламын. Өші сортын да аламын. Бірінші сорт қой? Бірінші сорт. Высший сорт, и на все она идет. На лапшу, на лагман, на манты, пельмени хорошо идет. Бірінші сорт он ұнайды лагманға да, жаңағы осы тестаға да, бауырсаққа бәріне жақсы, жақсы, жақсы ұн. Жұрттың таңдауына назар салсақ, көпшілігі жоғары және бірінші сұрыпты ұнды пайдаланады екен. Оның ағзаға әсері жайында кейінірек айтамыз. Ең әуелі, бидай ұны бидай дақылын ұнтақтау арқылы алынатын тағамдық өнім болғандықтан бидайдың шығу тарихына тоқталайық. Бидай астық тұқымдасына жататын аса маңызды дәнді дақыл. Қазақстанда еділ бидайы, Польша бидайы, көже бидай, жұмсақ бидай, қатты бидай, көбен бидай деген алты түрі өседі, жабайы түрі сирек кездеседі. Бұл дақыл біздің заманымызға дейінгі 6000-5000 жылдары ежелгі Грекияда өсіріле бастаған. Мысыр мен Қытайда біздің заманымыздан 4000 жыл бұрын бидайдан тағамдар жасаған. Адамдар оны тек ас ретінде ғана емес, емдік қасиеттері үшін ерте заманнан бағалаған. Бүгінгі таңда бидайдың және онның құрамындағы крахмал мен көмірсулардың мөлшері сұрпына қарай 50-70% дейін, ақуыздар 10-20% дейін кездеседі. Сондай-ақ олардың құрамында өсімдіктің өзінің табиғи майы, дәрумендер, минералдар, белсенді ферменттер бар. Негізінен дәнді дақылдардың ішіндегі көп қолданысқа ие ол бидай болып табылады. Бидайдың құрамына келетін болсақ, ол көптеген дәрумендер, яғни Б тобындағы дәрумендер, Е тобындағы дәрумендер және адам ағзасына таппас көп кездесетін, көп қажет болатын амин қышқылдары болады. Одан бөлек кальций, калий, магний, фосфор және молибден сияқты химиялық микроэлементтер кездеседі. Бұл элементтердің барлығы адам ағзасына сүйек, жүрек, тыныс алу жолдарына көптеген әсерін береді. Мына дәстүрлі емес медицина саласының мамандарының айтуы бойынша, күнделікті өмірде осы бидайдан жасалған ботқаны ішу ол қант диабетіне шалдыққан, бауыр ауруларына шалдыққан адамдарға пайдасы орасан зор болып табылады. Одан бөлек жаңағы құрамындағы бидайдың құрамындағы фосфор элементі бұлшық еттердің қатаюына әкеледі. Яғни ауыр жұмыстармен айналысатын немесе спорт түрімен шұғылданатын адамдарға осы бидайды бір қайнатып суға күнделікті сол суын ішу ол көптеген пайдасын береді. Бидайдың пайдасы орасан зор. Ол диірменнен өтіп, ұнтақталып, ұнға айналғанда құрамы өзгеріске ұшырайды. Ата-бабаларымыз бидайды әуелі келімен түйді, тас диірменмен үгітті, кейін су диірменімен ұнтақтады. Қазір электр қуатының күшімен ұн тартатын үлкен зауыттар заманауи қондырғылармен қарқынды жұмыс атқарады. Ол үшін зауытқа келген астық сұрыпталып, ұн тартуға жарамды бидай алдымен зертханалық тексеруден өтеді. Сапалы ұн сапалы бидайдан өндіріледі. Ал бидайдың сапасын зиянкестері мен аурулары төмендетеді. Олардың зиянкестері гессен және швед шыбындары, дәннің сүргөбелегі, барылдауық қоңыз, астық қандаласы, бүргесі, биті, обыр шегірткелері. Ал дақылдың ауруларын атап өтсек, қарагүйе, дат, ағынтақ, тамыр шіруі және картоп аурулары.
Он же картоп ауруымен зақымданады. Өйткені топырақта картоп ауруын тудыратын қоздырғыш. Бидай арқылы нелерге, он тартатын өнеркәсіптерге келеді. Егер бидай жұлып тартылмайтын болса, ол картоп ауруын қоздырғыштары оның құрамына өтіп кетеді. Сондықтан кейін нан болып енді дастарханға түскен кезде, әсіресе жылдың жылы маусымдарында нанның ағып кетуі, оның ішінің босауы, жағымсыз иіс шығуы байқалады. Картоп ауруы адамға өзі зиян болмаса да, оның өсуі кезінде бөлетін токсиндері адам организміне зиян болып келеді. Сондықтан он тартатын мекемелерде бидайды онды тартарын алдында міндетті түрде жуу керек. Сол жуған кезде картоп ауруын тудыратын бағанағы бактерия жуылып кетеді, он таза болып тартылады. Бидай онынан көбінесе кондитерлік тағамдар, нан, кеспе өнімдері дайындалады. Сондықтан оның химиялық құрамына, тағамдық және технологиялық сапасына, дәннің түріне, ұнтақталу дәрежесіне, яғни сұрпына аса мән береміз. Енді оның сұрпына тоқталамыз. Көпшілігіміз сатылымдағы ұнның жоғарғы және бірінші сұрпын жақсы білеміз. Ал екінші, үшінші сұрпты ұннан дайындалатын тағамдардың маңыздылығына мән бере бермейміз. Бүгін біздің студияда 5 ыдыста ұнның сұрптары және 1 ыдыста кебек тұр. Енді осы ұндардың органолептикалық қасиетіне тоқталып өтейін. Мына бірінші ыдыста тұрған бірінші сұрпты ұн, оның түсі ақ. Екінші ыдыстағы екінші сұрыпты ұн, оның түсі ақсары. Үшінші ыдыстағы үшінші сұрыпты ұн, оның түсі қоңырлау. Ал мына төртінші ыдыстағы бұл бидайдың қауызы, кебек. Бұл ас ретінде емес, малға жем ретінде пайдаланылады. Ал мынау бесінші алтыншы ыдыста тұрған екі ұнда жоғары сұрыпты ақ бидайдың ұны. Бұл ұнды біз неге екі ыдыста салып тұр деп ойлайтын шығарсыздар? Бір ыдыстағы, мына оң қолымдағы бесінші нөмірлі ұн, қарапайым жолмен өңделген ұн, мына алтыншы нөмірлі сол қолымдағы ұн, дәрумендермен байытылған ұн. Бұлардың айырмашылығын сырт келбетінен ешқандай айыруға болмайды. Екеуінің де түсі аппақ ақ қағаздай болып тұр. Бұны тек қана зертханада ғана тексеруге мүмкіндік бар. Енді осындай ұндардың жаңадан тартылғанын немесе ескі ұн екенін олардың иісінен аңғаруға болады екен. Мысалы, мынау қолымда тұрған жоғары сұрыпты ұнның иісі өзіне тән тәтті иісі бар екен. Ал мынау бірінші сұрыпты ұнның иісі өзіне тән сәл қышқылдау. Өйткені бірінші сұрыпты ұнға өзі қышқыл иіс тән болады екен. Екінші сұрыпты ұнымыздың да иісі өзіне тән, сәл бидайдың иісі шығады. Үшінші нөмірлі үшінші сұрыпты ұнның да өзіне тән бидай иісі бар. Ал мына кебекте тек қана өзіне тән жем иісі шығып тұр. Және енді осындай ұндардың қайсысы жаңадан тартылған ұн екенін білу үшін оларды қолмен де ұстап көруге болады екен. Мысалы, мына бірінші сұрыпты ұнымыз қолға ұстағанда шашырап тұр, бірақ та арасында мынандай іртік-іртік түйіршіктері бар екен. Бұл тұрған түйіршіктерді қолмен үгіткен кезде бірден үгітіліп кететінін міне байқап тұрсыздар. Өйткені бұл бірінші сұрыпты ұн өзі жабысқыш қасиетке ие екен. Мысалы, қолмен алақанмен қысқан кезде олар бір-біріне сәл жабысыңқырап қалатын қасиеті бар. Ал мына екінші сұрыпты ұн бұл бір-біріне жабыспайтын,
сәл ірілеу екен. Ал мына үшінші сұрыпты ұн мүлде бір-біріне қосылмайды, басы бірікпейді. Сондықтан мұндай үшінші сұрыпты ұнды қамыр илеуге жаратпай, бұдан көбінесе талқан жасауға пайдаланады екен. Ал мына төртінші кебек, бұл бидайдың қауызы, малдың азығына пайдаланылады. Бұл ірі-ірі қолға сезіліп тұр. Ал мына бірінші сұрыпты қарапайым жолмен өңделген ұнымыз бірден шашырап, өзі жоғарғы сапада екенін көрсетіп тұр. Мынау жоғары сұрыпты байытылған ұн, бұл да бір-біріне жабыспайды. Қолға қанша қыссақ та үгітіліп, ұтысқа қайтадан түсіп тұр. Бұл жерде мен баста назар салып тұрғаным, мына 5-6 нөмірдегі екі ұн да жоғары сұрыпты ұн. Біреуі қарапайым тәсілмен өңделген ұн, біреуі өңдеу кезінде байытылған ұн. Не үшін бұндай ұндарды бұл қазір байытады екен, оны мамандардан сұрап білейік. Халықтың жалпы көп пайдаланатын азығы болғандықтан, мемлекет тарапынан көп проблеманы шешу үшін қолданылатын қару ретінде қарастырамыз. Өйткені бізде Қазақстанда темір тапшылық ауруы көп тараған, әсіресе жүкті әйелдерде, бір жасқа дейінгі балаларда. Сондықтан осы аурудың алдын алу мақсатында мемлекет тарапынан біздің Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау кодексі бар. Сол кодекстің 160-шы бабында қолданыстағы бірінші және екінші сұрыпты ұндардың барлығы фортификациялануы міндетті деп жазылған. Ол ұнды мырыш, темір және фолий қышқылымен байыту, Б тобының дәрумендерімен байыту болып саналады. Сондықтан біздің қолданыстағы ұндың барлығы бағанаға айтылған микроэлементтермен, дәрумендермен байытылуы міндетті. Адам ағзасындағы қажетті элементтердің бірі темір тапшылығы туындап отырғандықтан елімізде ұнды дәрумендермен байыту міндеттелген дейді маман. Алайда біз базардан алып жүрген қап-қап ұндардың бәрі мұндай дәрумендермен қамтамасыз етілгеніне күмән бар. Өйткені 25-50 келелік қаптағы ұнның жапсырмасында ондай ақпарат жазылмаған. Тек қана супермаркеттер мен кейбір дүкендердегі шағын қаптамадағы ұнның сыртында дәрумендермен байытылғаны туралы жазу бар. Осыған орай біз өз тарапымыздан ерекше тәртіпте жүргізілген тексерулерде міндетті түрде қоғамдық тамақтану орындарында, наубайханаларда оның міндетті түрде фортификацияланғаны, пайдалануы қадағаланады. Былтырғы жылы 17 объектіде фортификацияланбаған оның қолданылуы анықталып, ол мекемелердің енді жауапты тұлғаларына айыппұл ретінде жаза қолданылған болатын. Сонымен қатар сол фортификацияланған ұнның сапасы міндетті түрде зертханалық зерттеледі. Жалпы 24 сынама зерттелген болатын. Оның екеуінде темірдің, мырыштың белгіленген нормадан аз анықталуы тіркелді. Бидай ұны барлық асымыздың төресі. Ұны жоқ үйдің дымы жоқ сияқты болып тұрады. Ұннан сан алуан тағам дайындаймыз. Оның химиялық құрамы, ағзаға пайдасы мен зияны деген мәселеге жеңіл-желпі қарайтынымыз рас. Көпшілігіміз жоғары және бірінші сұрыпты ұнды қолданамыз. Біріншісі высший сорт деген, яғни аппақ ұн болады. Аппақ, оның құнары жоқ, организмге пайдалы микроэлементтер ештеңке жоқ. Ал екіншісі ол бұл өндірістік наубайханаларда нан өндірісінде қолданады. Сол екінші сортты бұл қара нан дайындаған кезде қолданады. Бұл біздің қала тұрғынының сөзі. Шынымен де жоғары сұрыпты ұнда бидайда болған дәрумендердің мөлшері өте азайып кетеді екен. Екінші сұрыпты және еренбеген ұнда B1, B2, PP және E дәрумендері сақталады.
Мұны мамандар растайды. Бидай өнімдерінен жасалатын жоғары сұрыпты ұнның адам ағзасына пайдасынан көрі зияны көп. Себебі айтып өткенде құрамда крахмалдың мөлшері көп, 70%-ға жуық болып табылады. Және де крахмал көп болғандықтан құрамдағы дәрумендер ешқандай адам ағзасына пайдасын тигізе алмайды. Мына диетолог мамандардың айтуы бойынша жоғары сұрыпты ұндардан жасалған өнімдерді күнделікті өмірде пайдалану ол висцералды майлардың көбеюіне әкеп соғады. Екінші сұрыпта кездесетін химиялық микроэлементтер ол калий, кальций, магний және фосфор. Әр қайсының адам ағзасына пайдасы орасан зор. Егер он технологиялық өте ұсақ өңделетін болса, ол солғырлым пайдалы бидайдың құрамындағы заттардың жоғалып кеткендігін білдіреді. Сондықтан жоғары сұрып және бірінші сұрып ондарды міндетті түрде байытады. Немесе қара бидайдан алынған ржаная мука дейді ғой, олардың құрамында енді қажет ағзаға витаминдер, минералдар болады. Пайдасы өте көп. Адам организмінде жаңағы сүйек жүйесінің қалыптасуында, жаңағы ой өрістің қалыптасуында, белок алмасуының, зат алмасуының қалыптасуында пайдасы өте көп. Ал зиянды жағын айтатын болсақ, біз жаңа ондарды сұрыпқа бөлеміз ғой. Бірінші сұрып, екінші, үшінші сұрып, немесе жоғарғы сұрып деп бөлеміз. Солардың ішінде зерттеулер жүргізген кезде жоғарғы сұрыпты ондардың көбінесе зияны кездеседі екен, өткені олардың құрамында көбінесе крахмал кездеседі екен. Ал крахмалдың адам организміне зияны өте көп, жаңағы зат алмасудың бұзылысына, жаңа қан айналымының нашарлауына, сондай ақ жаңағы организмдегі астың қорытылуының да төмендеуіне алып келеді екен. Ол крахмал көп уақыт ұсталып қалса, организмде уытты заттардың жиналуына алып келіп, басқа да аурулардың басталуына алып келеді. Сонымен қатар жаңағы ондарды қарап алған кезде көбінесе жоғарғы сұрып емес, екінші, үшінші сұрыпты алған дұрыс, өйткені олардың құрамында крахмалы аз кездеседі, адам организміне пайдасын тигізетін заттар көп кездеседі и жаңағы олардың қорытылуы да жеңіл болады, бірақ белок көп болғандықтан адам салмақ қосуына алып келуі мүмкін. Артық жеген астың ағзаға зиян боларын әрқашан айтып жүрміз. Тіршілігімізге ауадай қажет болған ұнның өзін артық пайдалану қауіпті. Сондықтан оны саралап, мамандар кеңесіне құлақ түрген жөн. Оның пайдалану мақсатына байланысты, наубайханалық ұн және жалпы мақсатта қолданылатын ұн болып екіге бөлінеді. Енді наубайханалық ұнға келетін болсақ, оның сапасы, оның физикалық көрсеткіштеріне байланысты, ол көп жағдайларға байланысты болып келеді. Оның құрамындағы клейковина, оның суды жұту қабілеті, ауаны жұту қабілеті, сондай көптеген қабілеттерден ол сапасы құралады. Енді наубайханалық ұн әлсіз, күшті, мықты болып бөлінеді. Ол әлсіз ұн, әлгі қамырды илеген кезде ол формасын сақтамай ағып тұратын ұндарды айтады. Олар суды сіңіру қабілеті аз болады. Кейде айтады ғой, қанша қатты илесемде жұмсарып кетеді деп. Сонда ұн ол жұмсақ ұн болып саналады, әлсіз ұн болып саналады. Сондықтан енді қолдану мақсатына қарай қандай ұн қажетті, сол ұн енді қолданыста болады. Әрине, ұзақ сақталған ұнның сапасы нашарлайды. Оның ылғалдылығы 15%-дан аспау керек. Ылғалдың мөлшері одан жоғары болса, ұн қышқылданып, көгереді және өздігінен қызып кетеді. Ал төмен болған жағдайда ұн аши бастайды. Сондықтан ұнды сақтаудың өзіндік ерекшелігі бар. Ұнның сақталу мерзімін арттыру үшін арнайы металдан жасалған ыдыста қақпағымен сақтау керек, және де қандай да бір зиянкестерден сақтау үшін матадан жасалған қапшықтарға сақтаған дұрыс. Алдымен сол матадан жасалған қапшықты тұзды суға салып, біраз уақыт ұстап, одан кептіріп, онда салған жағдайда зиянкестерден, жағымсыз иістерден және де ұнның сақтау мерзімін ұзартуға болады. Бүгінгі таңда өзіміз жеп жүрген бидай ұны туралы мамандар жан-жақты айтты. Дәрігерлер кеңес берді. Таңдау өздеріңізден. Жетісу зертханасы жалғаса береді. Келесі хабарда тауардың тағы бір түрін сынақ таразысына тартамыз. Өйткені ұлт саулығы мемлекет байлығы.